Сәлем, достар! Бүгін біз түстерді қазақша, орысша, ағылшынша үйренеміз. Қызыл түс, қызыл түс, қайдасың? Қайда? Кәне, достар, қызыл қайсы? А, міне. Қызыл. Red. Красный. Бұл қызыл түс кетті. Сары түс, сары түс, қайдасың? Қайда, достар? Міне. Ух ты! Сары. Yellow. Желтый. Жасыл түс, жасыл түс, қайдасың? Қайда? Жасыл. Зеленый. Green. Күлгін түс, күлгін түс, қайдасың? Қайда, достар? Міне, күлгін түсіміз. Күлгін. Фиолетовый. Purple. Көк түс, көк түс, қайдасың? Қайда? Міне. Көк. Blue. Синий. Қызғылт түс, қызғылт түс, қайдасың? Қайда? Міне. Қызғылт. Розовый. Pink. Ал бізде қандай түс қалды? Қызғылт сары, қызғылт сары, қайдасың? Қайда? Қызыл сары. Ух ты! Оранжевый. Orange.